Жарнамадан соң студиямызға қайта оралып, тікелей эфирде қызметімізді одан әрі жалғастырамыз. Студияға қонақ шақырамыз деп алдын ала уәде еткеніміздей, бүгінгі студияға шақырып отқан қонағымыз да бар, және бүгінгі тақырып әйел нәзік жандылар арасындағы алкогольдік ішімдікке құмарлық, атап айтатын болсақ, сыра жөніндегі оның зияны туралы әңгіме қозғамақпыз. Ал студиямыздың қонағы Ақтөбе облыстық наркологиялық диспансерінің емхана меңгерушісі Мырзатілеуова Балзада ханым. Қайырлы таң. Қош келдіңіз. Бүгін енді алғашқы рет ішімдікке қарсы ұйымның құрылған күні екен, соған орай осы тақырыпты әңгіме қозғамақпыз. Ел боламын десең бесігіңде түсе дейді. Ең бірінші аналардың денсаулығы басты назарда болу керек. Бүгінгі ару болашақ ана екені бәрімізге аян. Сондықтан қазіргі таңда көзбен көріп жүрміз. Қыздардың арасында ішімдікке, соның ішінде сыраға құмарлық артып кеткендей. Статистикалық мәліметтерге келейікші. Сіздерде қанша пайыз тіркеуде тұрған жандардың қатары нәзік жандылар жыл сайын салыстырғанда бұл көрсеткіш қандай? Статистикалық мәліметтерге қарағанда қазір Ақтөбе облыстық наркологиялық диспансерінде 10 мыңнан астам азамат бақылауда тұрады. Соның ішінде соң 10% әйел азаматтар болып есептелінеді. Енді жас ерекшеліктеріне қарағанда сол жаңа өзіңіз айтқандар аналық деңгейдегі жасөспірімдер арасында да бар, және ересек әйел азаматтардың да арасында бар бақылауда тұрған. Соның ішінде енді жасөспірімдердің ішінде, жас қыздарымыздың ішінде көбінесе жеңіл қолданатын спирттік ішімдіктердің бірі сол сыра болып қолданылады ғой. Сыраны алкогольді ішімдікке есептемейді, жеңіл ішімдік ішуге болады деп жаңа қоғамға келгеннен кейін өзінің қызығушылығын, қоғамнан қалмаушылығын сонымен білдіргісі келетін болар деп ойлаймын. Сонымен көбінесе сол қыздарымыз содан бастайды. Енді уақытымыз аз болғанымен әңгімен әріден бастап көрейікші. Сыраның денсаулыққа зияндығы туралы талай айтылды. Тағы бір еске түсіріп өтіңізші. Ішкі құрылысқа қандай органдарға зиян? Сыраның адам ағзасына тигізетін әсері өте көп қой. Оны ең бірінші қыз балаларға тигізетін әсері әрине ұрпақ, келеше ұрпақтың денсаулығына әсер етеді. Қыз бала өзі сыраға ішіп жаңа қабылдап жүрген кезінде, алғашқы кезінде бірнеше жаңа бір бокал, екі бокал ішетін болса, кейіннен оның құмарлығы пайда болады. Ағзаның кемшіліктері пайда болады, қоғыз жолдары, асқазан, жаңағы тағы да процестері өзгеріске түседі. Ал осы жүктілік кезіндегі әйел адамдарға қаншалықты зиян? Әрине, жүктілік кезінде қабылдаған спирттік ішімдіктер, соның ішінде сыра әйел адамның тек қана өзінің қабылдаған ішке қабылдаған ауқатымен бірге сырада қабылданып отыр ғой, сонда оның да балаға әсері болады. Қандай жақсы ауқат қабылдаса, қандай жақсы тағам қабылдаса, қандай дәрумен қабылдаса, сонымен баланың келешек есептелінеді. Балада да сол ішкен бүткіл тағамдарының бәрі балаға әсер етеді. Енді жүктілік кезінде ішуге болмайды ғой аналарымыз? Әрине, жүктілік кезінде сыра басқа да ішімдіктер түрін ішуге болмайды. Дені сау ұрпақ өмірге әкелемін десе. Әрине. Енді айтыңызшы, жаңа айттық қой, жүктілік кезінде ішкен жағдайда өмірге келген балада туа біткен осы ішімдікке құмарлық бір қабілет бола ма? Әрине, генетикалық жағынан құмарлық пайда болады. Соның ішінде жаңада айттым ғой, анасының қабылдаған тағаммен бірге балада да сондай құмарлық пайда болады. Жаңа дәрумендері аз деңгейде түседі баланың. Өйткені ана сыра қабылдап басқа дәрумендерді қабылдамайды, оның ынта жігерінің бәрі тек сыра қабылдауда болып тұрады. Соған байланысты бала әлсіз, әлжуаз болып өмірге келеді деп ойлаймын. Енді жасырын емес, қазіргі таңда біздің қаланы алайық, шаһарымызды алайық, өте көп янтарлы сусындарды сататын жерлер секілді жарнамалар өте көп. Кез келген дүкендерден оңай алуға болады бұл түрде, бұл түрін ішімдіктің. Не айтар едіңіз осыған қатысты? Сіздер енді осымен күрес, осыған қатысты тікелей жұмыс жасайтын дәрігерлерсіздер ғой. Әрине, жарнаманың бұл өте үлкен үлесі бар. Кез келген жарнама, қандай жарнама берсе, адамда қызығушылық сол өзі көру арқылы соны бір жаңа көргісі келетін адам болады. Ол енді әрбір кез келген азаматтың өзінің ынта жігеріне байланысты. Енді қоғамның бүткіл ауыртпашылығын, жанұяның бұзылуының бәріне себепкер осы алкогольді ішімдіктер болып есептеледі. Соның алғашқы тоғына осы сыра жатады деп есептеймін. Жаз мезгілі келді,
салқын сыраға сұрауын сартады. Не айтар едіңіз, қандай кеңес берер едіңіз? Енді салқын сыраны ішіп, қоғамға және өзіне, ең бірінші өзінің денсаулына зиян келтіргенше, қазақтың ұлттық тағамдары көп қой қазірде қазір шығарылып атқан. Сол сыра сатылып тұрған жаңағы үлкен магазиндерде, супермаркеттерде шұбатта сатылып тұр, қымызда сатылып тұр, соңында шуға болады. Неге сыра шығымыз керек? Біз қазақтың деңгейін көтеруіміз керек, ұрпағымыз жақсартуымыз керек, қымыз шұбат шығымыз керек болар сыра ішкенше. Соны жастарымызға айтып, күнделікті айтып отырмыз, күнделікті бүткіл мектеп, міне қазір жазғы демалыс орнында лагерьлер басталып жатыр. Соларға барып біздер әрқашан осыны ағзаға зияндығын айтып, лекциялар, семинарлар өткізіп тұрамыз. Ал осы жалпы сыра ішу алдыңғы жылмен, осы биылғы жылмен салыстырғанда қаншалықты? Қоғамдық орындарда енді сыра ішу көбінесе жаз айларында көбейеді ғой енді. Жаз айларында көбейет, біздердің жұмыстарымызға сол кері әсерін тигізеді деп ойлаймын. Өйткені сыра шетте бізге бақылауға алып келген кезінде ол кісілер мен алкоголь ішімдігін қабылдаған жоқпын, тек қана жеңіл түрі сыра қабылдадым деп ойлайды. Негізінде сыраның құрамында да спирттік ішімдіктің салмағы бар ғой, соған байланысты айтып түсіндірген кезінде олар өздерін сол алкоголь ішімдігіне, яғни сыраға тәуелдімін деп есептемейді. Негізі тәуелділік болып тұр ғой. Қоғамдық орындарда ішіп, басқа да оған қосымша алып ішеді, тек қана сырамен бастап, аяғын басқа алкогольдік ішімдікпен аяқтайды ғой. Хабарласқан көрермен бар екен, сауал болса тыңдайық. Алло. Саламатсыз ба? Қайырлы таң. Амина, сыра жөнінде не жөнінде айтып жатыр ғой. Сол жөнінде өзімнің бір немді қосайын дедім ғой, мына қазіргі темекілерге, нелерге сырттарына шығарып жатыр ғой, зиян өте, қай жерге зиян болады, балаға зиян болады. Солай кейбірлерге арақтарға түскен суретті деген шығарса, міне азай әлеумет деген ойым бар еді деймін де, соны қоса кетейін деп. Рахмет. Енді қазіргі таңда республикаға белгілі соңғы жылдары мына темекінің сыртына ауру мүшелердің суретін шығару арқылы оған деген тәуелділікті, қызығушылықты төмендету жұмыстары жүргізілуде. Осы секілді сыраға да, алкогольдік ішімдіктерге де осындай нәрсе қолданса дейді. Жалпы осындай заң шығарушы органдар енді алыста ғой бізден, бірақ дегенмен сіздердің тараптарыңыздан осындай бір жұмыстарға бірігіп жұмыс жасау ұсыныстар немесе осындай келіссөздер жүргізіле ме сіздермен? Әрине жүргізіледі. Атап айтасыз ба? Әрине жүргізіледі. Біздерде енді қоғамда сыраның ағзаға қандай, адам ағзасының қандай, кейбір мүшелеріне қандай әсер етеді туралы біздер өзіміз жарнамалар шығарып, оның зиянды әсерін енді адам ағзасының бауырына, бүйрегіне, ми жотасына қандай тигізетін әсерін көрсетіп, біздер сондай нелер семинарлар жүргіземіз. Соның ішінде енді темекі, мамыр айында темекіге қарсы күн болды ғой дүниежүзілік. Соған байланысты алкогольдің бүгінгі ең бірінші жаңағы қоғамда қарсы күн ашылған деп айтып отырмыз. Ал енді 26 октябрь осы алкогольге қарсы күн ғой. Соны бір жыл бойы біздер осының зиянды әрекеттерін қолданамыз. Енді меморандумдар жасаймыз, бүткіл бірігісіп. Осы бәрімізге белгілі, мектеп оқушылары, студенттер, яғни сыраға құмар болып келеді. Жоғары оқу орындары мен мектептерде қаншалықты осындай нелер оқылып жатады лекциялар? Мектептерде бір дәрігер 4 сағаттан, айына 4 сағаттан жаңағы лекциялар оқиды. Соның ішінде дөңгелек столдар, тренингтер барлығын жүргізеді. Біздің нарколог диспансерінің бір ғана дәрігері. Ал бірнеше дәрігерлеріміз бар, соның ішінде 2 профилактикалық дәрігеріміз бар. Осы жаңағы сыраның, темекінің, есірткінің ағзаға тигізетін әсері туралы жүргізеді. Енді салыстырмалы түрде айтқанда, мектеп оқушылары мен жоғары оқу орындарына және орта оқу орындарын салыстырғанда, әрине жоғары оқу орындарында алкоголь ішімдіктерін сыра қабылдау мөлшері басым болады. Себебі ол енді кәмелетті жасқа толдым деп өзін еркін сезінеді ғой. Мектеп оқушылары әлі де ата-анаға тәуелді, қоғамға тәуелді, мектепке тәуелді деген сияқты. Менталитет деген нәрсе бар, бізге көптеп бірінші осыған келіп тиеді. Мынадай бір тұрмыстық жағдайлар кездесіп жатады, енді қоғамда көріп жатамыз көзбен. Жасы ата-аналар кішкентай ғана 6-7 жасар ма, 10 жасқа толмаған балаларға өздері ішіп отырған сәтте алкогольдік ішімдіктерді ішесің бе деп береді. Оған неге бересің десе, жауап мынадай. Бір рет ашық нәрсе екенін білген соң, одан кейін аузын алмайды деп жатады. Осы қаншалықты дұрыс? Әрине бұл дұрыс емес деп есептеймін. Себебі ол кішкене сәби өзінің ненің дұрыс, ненің дұрыс емес дегеніне жауап бере алмайды ғой. Енді біздер жаңада айтып отырмыз, мектеп оқушының баланың жақсы және жамандық өмірге деген көзқарасына жауапты ата-ана болып есептелінеді.
атана сол баланың қоғамға әкелуі, оның өмірден табатын орнының бәріне атана жауапты. Сондықтан ол кішкене кезінен бастап өзі үйретіп, сыраға үйретеді, одан басқа да заттарға үйретеді, өтірік үйретеді, бірінші кездері өзі соған қуанады, жаман сөздерге үйретеді атана кейбір атаңлар, соған қуанады, бала тілі бал деп соған қызықтырады, сосын кейіне ол бала өседі. Әдетке айналады. Әдетке айналады. Өзі қысылып, қымтырлы отыратын ата-аналар болады ондай жағдайда. Бұл ата-ананың өз тарапынан жіберілген кемшіліктері болып есептелінеді. Бір сөзбен айтқан кезде, ауыз күйген үріп ішеді деген мақалдың бұл жерде қатысы жоқ. Әрине. Енді уақытымызда өз мәресіне жетіп қалған екен. Бір екі ауыз ұсынысыңыз. Ақыл кеңесіңізді айтсаңыз, бұдан қалай құтылуға болады, немесе осыны ішпеудің жолдары. Әрине, жасөспірімде жастар, жоғары оқу орында оқып жүрген азаматтар біздің Қазақстанның келешегі болып есептелінеді. Сондықтан сыра ішуге болмайды. Ол денсаулыққа деген, өзіне деген зиянды әсер еткен бірнеше мәрте мектеп қабырғасынан бастап айтып отырмыз ғой. Соны қабылдамасын жастарымыз, келешегіміз, одан қоғамға басқа да жаңа технологиялық біліммен келсін. Сыра ішудің қажеті жоқ деп есептеймін. Бәрекелді. Рахмет айтайық. Сізге таңғы уақытыңызды бөліп, бізге келіп, көрермендерге осындай пайдалы ақыл кеңестеріңізбен дәрігерлік тұрғыдағы өзіңіздің ұсыныстарыңызды айтып жатқаныңызға. Құрметті көрермендер, осымен сұхбат аяқталды. Алда жарнама, содан соң сіздермен біз де қоштасып қалатын шығармыз. Сыра ішпейік, керісінше өзіміздің ақтамақтарды қазақы жақсы ұрпақ тәрбиелеуге атсалсақ деген ниет бар. Жарнама, тілдесеміз.